Туған жерге тағзым акциясы аясында белгілі сыншы халықаралық Алаш әдеби сыйлығының лауреаты Бақыт Сарбалаев пен Қазақстан Республикасының мәдениет қайраткері Қазақстан Заман газетінің бас редакторы Ертай Айғалиев сыр жастарымен кездесті. Рухани ұлағатқа ұйысқан тағылымды шараға Қорқыт Ата атындағы Қызылорда мемлекеттік университетінің белсенді жастары қатысты. Дені журналистика мамандығы бойынша білім алушылар. Сондықтан кездесу барысында қазақ журналистикасы мен әдебиетінің қазіргі жай-күйі төңірегінде ұтымды ойлар айтылды. Сондай-ақ жиында ұлт бағдары рухани жаңғырудың мән-маңызы жастарға түсіндірілді. Өз кезегінде білім алушылар да туған жерге тағзым жасай келген мәртебелі меймандарға сауалдарын жолдап ой бөлісті. Түсініктер, біздің мінекей алыстан келген, бұрыннан дейін біздің атымыз естіген, сонда адамдармен кескен кезде оның тәжірибемен бөлісу. Біздің өмірге қызығу деген. Сондай-ақ мынау әртүрлі мынау жүрген кезіміздің мынау газетте болсын, ямыса басқа жұмыста болсын тәжірибе көп болады ғой қаншадан. Осы тәжірибемен бөлісіп, ішкі жан сұрақ жауап ретінде осыған мына жастар осы өнеге ретінде үйренуі. Жер болмаса ел болмайды. Егер сыр ел болмаса біз де қаламгер болып шықпас едік. Ал енді рухани жаңғырудың ең керек жері дүние деген толқын-толқын өмірдің өзі көш қой енді. Алдыңғы толқын ағалар, кейін толқын інілер деген сияқты. Мысалға біз есейеміз, соңымызды жастар өсіп келе жатыр. Бірақ ең басты нәрсе ол дүниенің бәрі жаңара береді. Бірақ ең басты нәрсе ол рухани жаңғыру.